қаламызда енді ауқымды үлкен кілемдерді ғана емес, кішкентай кілемшілерді де шығарады. Кілемнің жоғары сапасымен танылып үлгерген Балтекстиль фабрикасының жанынан Балдекор атты кілемшілер шығаратын кәсіпорын ашылды. Түгел Түркия технологиясымен жабдықталған кәсіпорын жылына 400 мың шаршы метр кілемше шығаруға қауқарлы. Қазір туалетті наборлар деп аталған кілемшелерді жасап жатырмыз осы жерде. Айында 30 мың 40 мың штуктан шығара аламыз қазіргі қуаттылығымыз. Бұл кілемшелердің ерекшелігі қазіргі тоқыма кілемдерінен айырмашылығы. Олар заманауи біріншіден, екіншіден таймайтын кілемдер, үшіншіден жуыла алатын. Қазіргі кір жуатын машинада жуа аламыз. 30 ретке дейін жуа аламыз. Кілемше тоқитын фабриканың жобалық құны 120 миллион теңгені құрайды. Мекемеде 20-ға жуық адам жұмыс істейді. Бұл Шымқалада биыл ашылған жалғыз мекеме емес. Қала ел бойынша инвестиция тартудан алдыңғы қатардан көрініпті. Биылғы жылы қаламызға жалпы өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 246 миллиард теңге инвестиция тартылды. Бұл дегеніміз қазіргі таңда республикада екінші орында алып отырмыз, 56% артып отыр. Бұдан бөлік ағымдағы жыл біз 22 жобаны, өндірістік жобаны іске қосуды жоспарлаған болатынбыз. Құны 37,7 миллиард теңгеге 1100-ден астам жаңа жұмыс орнын құруменен. Бүгінгі таңда соның 19-ы іске қосылды. Оның бір айғағы ретінде өзіңіздеріңіз бүгін көріп шықтыңыздар. Қазіргі таңда 35 миллиард теңге инвестиция тартылып, 945 жаңа жұмыс орындары құрылды. Айта кетерлігі, кілем тоқитын зауытта шығарылған барлық өнім ішкі нарықты қамтамасыз етуге бағытталған. Бір данасының өзіндік құны 8 мың теңге мен 12 мың теңгенің аралығында болады, дейді мекеме басшысы. Кілемдер әлі сатылымға шықпапты, бірақ келер жылы сөрелерден табуға болады. Ботагөз Әбжелел, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.